Бұл Қазақстанда ең көп таралған бата түрі. Осы батаны еңкеген қарттан еңбектеген балаға дейін біледі. Тілі шыққан әр сәби асты осы батамен қайырады. Әйтсе де қазақ халқы батадан кенде емес екенін айта кеткен жөн. Дегенмен қазір ақсақалдарымыздың аузынан сирек естілетін батаны құлағымыз шалса, елең етеміз. Ел естімеген баталардың жиі айтылмауын Рейкен Тәжібаева былайша түсіндіреді. Бәрін оқимыз да, миымызға көп қонбайды, өзіміздің бұрынғы айтып қалған батамызға қарай, соны араластырып әйтсе білмейімізді айтамыз. Аузы дуалы тұлғаларымыздың ел ішінде сақталып қалған баталары бар. Ол баталардың маңыздылығы тәлім-тәрбиелігімен қоса өлең болып өрілуінде. Соның ішінде Шәукеннің бөлтірік шешенге берген батасын айтуға болады. Ақын Сүйінбай Аронұлы бала Жамбылға: «О Жамбыл, бата дедің, бердім саған. Бақытты өмірлі боп жүргін аман. Батасын ат орнына берді ғой деп, қоймағын былай шығып кінәмаған. Соңынан Сүйінбайдың орнын басып, тіліңнен балың тамсың сорғалаған. Жапаға риза болсын айта барғын. Осымен өкпелемей жүрсін маған» деп батасын берген. Зейнеткер Қойжан Сесенғалиқызы батаны үлкендерден үйренген. 77 жастағы Қойжан әжейден бата сұрап келушілердің дені жас келіншектер. Тойжан Жұмағали батаны тойдайтылатын тоспен шатастырып, сөзін алып қойыңдар деп аяқтайтын ақсақалдар бар екендігіне қынжылады. Сол сирек батаны мен де көп көре алмай жүрмін айналайын. Көрсем жаттаймын ол сирек батаны. Жақсы сөз жарым ырыс. Бата беру үрдісін келер ұрпақ ұмытпаса игі. Ақ ниетпен айтылған ақ бата өміріміздің мәні мен сәні болсын. Ботагөз Абашева, Қанат Тасбағанбетов, Арайлы таң.